Бағдарламаның бас серіктесі Алатау жарық компаниясы акционерлік қоғамы. Алатау жарық компаниясы акционерлік қоғамы Алматы қаласы мен Алматы облысы тұрғындарын сондай-ақ өндірістік және ауыл шаруашылық кәсіпорындарды электр энергиясымен толықтай қамтамасыз етіп отырған ірі энергетикалық жүйе. Компания ұзақ жылдардан бері жинақталған тәжірибені табысты пайдалануда. Алатау жарық компаниясы акционерлік қоғамы соңғы 3 жылдың ішінде электр энергиясын жеткізу бойынша қызмет көрсету көлемін жыл сайын 5-7%-ға дейін ұлғайтып отыр. Соңғы 5 жылда компания бірқатар ауқымды жобаларды іске асырды. 20-дан астам жаңа қосалқы станциялар салынып, электр тораптарының бір бөлігі қайта құрылымданды және жаңартылды. Нәтижесінде 2012 жылы энергетикалық компанияның қуаты 778.7 мегаватт амперге дейін өсті. Алатау жарық компаниясы жұмысының басты қағидасы – сапа, тұрақтылық және инновация. Компания стратегиясының негізгі бағыты – Алматы қаласы мен Алматы облысын электр қуатымен жабдықтайтын жүйелерді дамыту. Осыған байланысты компания Алматы қаласын айналдыра 220 киловольттық электр жеткізу желісінің айналмасын салуды жүргізуде. Бұл республиканың ірі мегаполисін электрмен жабдықтаудың сенімділігін қамтамасыз ететін болады. Компания электр энергиясын коммерциялық есептеудің автоматтандырылған жүйесін енгізді. Ол жедел түрде технологиялық ақауларды анықтап, оны жоюға, барлық энергияны тасығыш параметрлерді бақылауға, үнемдеудің мүмкін жолдарын анықтауға мүмкіндік береді. Табиғат байлықтары матадан түзілді. Украина циркінің артистері қазақ циркін мұз айдынын айналдырды. Өрнек лагерінде өнер мерекесі. Қастеев атындағы өнер мұражайында талай жыл Алматы мақтамата комбинатында еңбектенген Раиса Дубатованың жеке көрмесі өтуде. Экспозиция қолөнер шеберінің АХБК-ның шеңберінде атқарған көп жылдық еңбегінің нәтижесінде жүзеге асты. Автор жаңа өрнекті үлгілер мен матаны сәндеп үлгілеу тәсілдерін табу жолында көп ізденген. Соның әсерінен бұл көрмеге тоқыма коллаж әдісімен жасалған 50-ге тарта ерекше жұмыс ұсынды. Кішкене құрақ маталардан қиюластырылған композициялар нәзіктігімен таңырқатады. Суретші жұмыстарында көбіне табиғаттың сұлулығын бейнелеген. Мұзарт шыңдағы қар жамылғысы, қатты тау жыныстары, ашық көгілдір аспан матамен жасалса да шынайылығымен көз тартады. Суретші күрделі материалдармен жұмыс істеген. Әсіресе оның Қазақстанның табиғатын бейнелеген тоқымалық коллаждары ауыз толтырып айтарлықтай. Ол әр композициясын матаның көмегімен шынайы бейнелеген. Мейлі ол тау болсын, оның шыңына түскен жеңіл қар болсын, немесе қандай да бір өсімдік, гүлдер, тіпті құстың суреттерінің барлығы шағын композицияда бір-бірімен шынайы үйлескен. Сол арқылы суретші көрікке толы туындыларын декоративтік қолданбалы өнер түріне айландырған. Қолөнер шебері тек бір жанрмен шектелмеген. Шығармашылық шабыттың арқасында түгі және өру тәсілдерін қолданып, былғарыдан көз тартар панноларда жасаған. Райсаның мына бір декоративті композициясы өзінің сюжеттік желісімен елтет. Тұтастай қазақ халқының тұрмыс салты арқау болған жұмыста ұлттық ою-өрнектерден өзге анималистикалық және сәулеттік бейнелер орын алған. Көшпенді халықтың қазақ үйі мен көне мазарларының орнын жаңа сәулеттік нысандар басқан. Ал Қазақ жерінің табиғат байлықтары жануарлар әлемінің алуандығымен кен байлықтарымен көрсетілген. Ол панноларының түп негізіне Қазақтың ұлттық ою өрнегін алады. Мына туындысында киізге, текеметке және сырмаққа тән өрнектер бейнеленген. Сондай-ақ қошқар мүйізді өрнектер мен күннің белгісі де назардан тыс қалмаған. Суретші өз композициясында Қазақтың кестелі бұйымдарына тән өсімдік бедерлеріне, түс киіздерге тән өрнектердің сан түріне көп мән берген. Яғни бұл жұмыс қазақ халқының ұлттық ерекшеліктерін сипаттайтын ою өрнектер галереясын көрсетеді. Автор ою өрнек өнерінің бай тарихын, терең мазмұнын эстетикалық тұрғыда суреттеген. Дубатова жұмыстарының арасында костюмдер топтамасы да оқшау көрініп тұр. Әр халықтың ұлттық киімдерін киіп, ерекшеліктерін сездіріп тұрған кейіпкерлердің мінез құлықтары да дәлме-дәл бейнеленген. Қолөнер шеберінің ғаламат шығармалары көрмеге жиналған жұрттың мол ілтипатына бөленді. Аузын айға білеген таланттардан құралған акробаттар, әуе гимнасттары, көңілді күлдіргіштер және де үйретілген әртүрлі жануарлар әлемі. Осынау ауқымды бағдарламамен Қазақ циркінің манежінде Украинадан келген корона циркі өнер көрсетуде.
Остан 3 жыл бұрын құрылған ұжымда 30-ға жуық дарындар тізімдектенуде. Барлығы да цирктің әр жанрынан өнер көрсетіп, көрермен көңілін аулауға дарынын сарқа жұмсауда. Жалпы Украина елінде 9 цирк ұжымы бар. Соның ішінде осы корона циркі өзіндік бағытымен дараланған. Жалынды жас әртістерден құралған цирк ұжымы мұз бен алау бағдарламасы шеңберінде өнер көрсетеді. Яғни классикалық нөмірлерін орындаған әртістер қызыл кілем төселген цирк манежін әпсәтте мұз айдынын айналдырды. Мұз үстінде айлалы іс-әрекеттермен таңғаларлық көркемдік шоу ұйымдастырып, көрермен көңілін көтерді. Мұзда өнер көрсету сырт көзге әдемі көрінгенмен бұл өте қымбат өнер. Біз пластик арқылы әзірленген жасанды мұзда өнерімізді көрсетеміз. Бірақ шындығына келгенде мұндай әлсіз мұз өте қолайсыз. Түрлі акробаттық нөмірлерімізді көрерменге ұсына алмай отырмыз. Ал циркте нағыз мұз айдынын орнатуға қаржы қолбайлау болып отыр. Өйткені мұзды қатырғанның өзі көп мөлшерлі электр қуатын талап етеді. Ал ол үлкен қаржы. Дегенмен біздің елімізде мұз үстінде өнер көрсетіп жүрген жалғыз ұжым біздің цирк. Украина артистері Алматыға табан тіремес бұрын Қазақстанның бірқатар қалаларын аралады. Астана, Қарағанды, Шымкенттік көрермендердің жылы лебізіне бөленген артистер шабыттарын шалқытқан қазақ көрермендеріне дән риза. Біздің ұжымымызға жаны жайсаң қазақ көрермендерінің бәрі ұнады. Олар қойылымдарымызға ерекше зер салып, мұқият қарап отырды. Көрермендердің көзқарасынан цирк өнерін бағалайтынын аңғардық. Тіпті ересектердің өзі жас балаша мәз болып, қошеметтерін аямады. Бұл әрине біздің шабытымызға шабыт қосты. Енді болашақта Қазақстанға жаңа бағдарламамызбен келуді жоспарлап қойдық. Артистердің ерекше өнерінен қап қалғыңыз келмесе, украиндықтар Алматы циркінде шілденің 14-не дейін өнер көрсетеді. Жаздың жайма шуақ демалыс күндері келгенде мәдениет ошағының барлығы да жабылып, өз жұмысын белгілі бір мерзімге тоқтатса, Қастеев атындағы өнер мектебі шығармашылық майданын табиғат аясында орнатты. Аталмыш мектепке қарасты өрнек лагерінде қазір нөмір 2-ші балалар үйінің тәлімгерлері асыға күткен жазғы демалыстарын өткізуде. Оқушылар мұнда жай ғана демалып қоймай, өнердің үлкен мектебінен шыңдалуда. Өрнекте жақсы тамақтандырады, неше түрлі ойындар болады. Мен бүгін бірінші рет киіз үйді қалай жасайтынын көрдім. Мен жаңа тағы да бауырсақ пісірдім. Сосын ойнадым. Мен енді қалай шыныны жасайтынын көрдім. Демалыс кезінде балалар өнер арқылы халқымыздың салт дәстүрін меңгеруде. Олар қыштан ұлттық нақыштағы алуан түрлі ыдыстар жасап, ши қуыршақтың сан түрін әзірледі. Ұлттық өнерге, ұлттық аспаздыққа, ұлттық өзіміздің тәрбиемізге балаларды үйретіп жатырмыз. Бұл жерде бүгін көрдік, бәрімізде әр түрлі осы шеберлер, шеберханалары, 6 шеберхана жұмыс істеді. Оның ішінде ең маңыздысы, біз отан сүйгіштікке балаларды баулып жатырмыз. Өз жерін, өз елін, өз тағамдарын жақсы көріп, насихаттап дегенде, екінші жағынан еңбекке баулып жатырмыз. Лагер шеңберінде ұйымдастырылған қазақ ауылы жобасының негізінде жас жеткіншектер түрлі игі істерге бой үйретуде. Шеберлердің көмегімен бірі дәм тұзын келістіріп бауырсақ пісірсе, ендігілері ата-бабадан мирас болған 12 қанатты киіз үйді әпсәтте құрастырып көрді. Мұнда өте жақсы, әр түрлі қызықты ойындар ойнаймыз. Өнерге баулайтын шеберлік сағаттарына қатысып, киіз үй құрғанды көрдік. Оның шаңырағын өз қолымызбен тұрғызғанда тіпті ерекше әсерге бөлендік. Көшпенді халықтың тұрмыс тіршілігін сезіндік. Ал қазақ үйіміз дайын болғанда жақсы ырымға балап тәттіден шашу шаштық. Бос уақыттарын тиімді жұмсайтын мұндағы жастар өнердің қайғайсынан болса да құралаққан емес екен. Үлкендері ән шырқап би билесе, лагердің ең кішкентай қонағы бөлең арнады. Астана ару қала, арман қала, бағына қазағымның жанған қала, жағалып көкінде бәйтерегі, самғатып әуіріне салған дала, алтындан алқабы жағалған даласы, көркіне көз тұрмас, есіне қараш, аспанмен таласқан, жер жүзі жайнаған, Астана күлденген жастықтың қаласы. Жас өрендердің өнерін шыңдап, ұлттық тәрбиені бойына сіңіретін өрнек лагерінде игі шаралар жаздың аяғына дейін жалғасады.
Бағдарламаның бас серіктесі Алатау жарық компаниясы акционерлік қоғамы.